Оразаны бұзатын нәрселер. Ораза бұл таңнан күн батқанға дейін ішіп жеуден және жыныстық қатынастан тыйылу арқылы Аллаһқа құлшылық ету. Әрбір мұсылманға оразасын бұзатын нәрселерден сақтану міндетті болып табылады. Оразаны бұзатын нәрселер төмендегідей. Тамақ және сусын және ағзаға көрек болатын инъекциялар және қан құйдыру сияқты солардың мағынасына кіретін нәрселер. Жыныстық қатынас және басқаның аймалауы немесе анонизм арқылы мәни ұрықты шығару. Ал мәнидің ұрықтың өздігінен, мысалы, түс көріп жатып шығып кетуі үмметтің браузды келісімі бойынша оразаны бұзбайды. Ал мәзиде, яғни жыныстық шахуат оянғанда шығатын су дұрысырақ пікірге сәйкес оразаны бұзбайды. Қасақана құсу. Ал еріксіз түрде құсуға келетін болсақ, ол оразаны бұзбайды. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям еріксіз түрде құсқан адам оразаны қайта өтемейді. Ал кім қасақана құсса, оразасын қайта өтеуі керек деген. Хиджама жасату және қан алдыру. Ал кім күндіз күні қан алдыруы қажет болса, онда ол аузын ашып жібереді де, сосын сол күннің орнына басқа күні ораза ұстайды. Оразаны бұзатын нәрселерге сондай-ақ әрі бұған үмметтің бір ауызды келісімі бар, етеккір хайыз бен босанғаннан кейінгі нифас қанның келуі де жатады. Әрі егер етеккір тіпті ақшам намазының қарсаңында келе бастаған болса да, әйел кісі сол күнгі оразасын қайта өтейді. Ал енді кім оразаны бұзатын нәрселерді, олардың үкімін білместікпен, немесе ұмытшақтықпен, немесе біреудің мәжбүрлеуімен істеп қойса, онда оның оразасы дұрыс болып табылады. Әрі ол сол күнгі оразасын ұстап жалғастыра береді. Тек етеккір мен нифастан басқа. Өйткені олар кез келген жағдайда оразаны бұзады. Арасында оразаның парыздары мен шектеулері бар. Әрі оларды сақтау міндетті болып табылады. Аса жоғары Аллах ораза туралы аяттың соңында былай деп айтады. Тилка худудуллахи фәлә тықарабуха, кәзәлікә юбайинуллаху аятихи линнаси лааллахум яттақуун. Бұл Аллахтың бекіткен шектеулері. Ендеше оларға жақындамаңдар. Осылайша Аллах өз аяттарын адамдарға баян етеді. Бәлкім олар қорқар.